Қостанайда Қазақстанның үздік тауар байқауының өңірлік кезеңі басталды. Отандық өнімдерге көпшілік назарын аударуды көздеген шара биыл жәрменке түрінде ұйымдастырылып отыр. Бұл байқауға қатысушылар қатар көбейіп келеді. Өйткені сапа сайысында озық шыққандар 4 жыл бойына жеңімпаз атануға мүмкіндік алады. Үздіктерді анықтауға сарапшылармен қатар қарапайым тұтынушыларға да құқық берілген. Халықтың даусын ең көп жинаған өндірушіге көрермен көз айыма тағы табыс етіледі. Жеңімпаздар Конституция күні қарсаңында марапатталмақ. Өңірлік кезеңінен өткен үш кәсіпорын республикалық конкурста облыс атынан сынға түседі. Осы жылы біз 20 кәсіпкер субъектілер конкурсқа қатысу үшін өз өтініштерін берген. Солардың ішінде ет өнімдері, сүт өнімдері, кондитерлік өнімдері, киім-кешек өнімдері, ауыз сулар мен сусындар өнімдері, косметикалық өнімдер және бұл тағы да басқа өнімдерін беретін фирмалар.